Құрметті Ұлытау облысының тұрғындары, қадірлі жерлестер, баршаңызды келе жатқан жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Бір жақсы теңеу бар ғой, өткен жылға өкпе жоқ, келер жылдан үміт көп дейді. Өткен жылы біз үшін не берді? Біздің облысымыз үшін, қаламыз үшін толайым табысты жыл болды деп толық айта аламын. Сіздерді келіп жеткен жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Әр шаңырақта бақытын ала келсін, зор денсаулық тілеймін. Өсіп, өніп, өркендей беріңіздер. Еліміз мәңгі жасай берсін, әрқашанда бейбіт заман мәңгі бола берсін. Жаңа жыл құтты болсын.